Індетті өршітпей, халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында көп адам жинап той-тойлауға, отбасылық дәстүрлі шараларды өткізуге тыйым салынғаны белгілі. Бұл ретте тойхана бизнесте тұралады. Пандемияға дейін жүздеген адамға ас беріп, дүркіретіп, думандататын зәулім салтанат сарайлары бүгінде жабықтыл. Бұл ретте қызылордалық рестораторлар тығырықтан қалай шығып отыр? Тілшіміз тарқатып айтсын. Бұл дүкен кезінде 300 адамды еркін сыйдыратын тойхана болған. Енді кәсіп иесі бизнестегі бағытын өзгертіп отыр. Сырт елдерден киім кешек пен түрлі тұрмыстық қажеттіліктерді Арал ауданына жеткізіп, тұрғындарға әдеттегіден арзан бағада сатуды жолға қойған. Карантин басталғалы тұрып қалған ресторан ғой. Бір жылдай ма, бір жарым жылдай болып тұрып қалған. Соны өзіміз бастап, ремонттап, қазір ашып отырмыз. Жалпы 16 адам жұмыс істеп жүрді. Пандемия салдарынан зардап шеккен кәсіпкерлік нысандарды қайта жандандыру мақсатында өңірде арнайы даму жоспары әзірленген. Бүгінде Қызылорда облысында 128 тойхана тіркелген екен. Оның 20-сы бизнестегі бағытын басқа салаға өзгерткен. Аралда түйенің шұбаты бар, сиырдың сүті бар, құрт ірімшігі бар. Соны өткізетін заводтар салса, соның орнына әдейі өткізетін қылып, халық апарып соған өткізетін. Сөйтіп өзінің пайдасына шешілсе, оның да еңбегі бар, мал асырап отырған. Балдарға спорт жөнімен айналса, клиникаға, аптека қылса, мейрамханадан той неден көрі, сондай халықтың қажетіне осы кездегі мына вирустың кезінде. Той бизнесі көптеген кәсіпкерлердің жалғыз табыс көзі емес. Бұдан өзге де кәсіп түрлерін қатар жүргізіп отырғандары бар. Дегенмен оларға мемлекет тарапынан әрдайым қолдау болады, дейді мамандар. Алда уақытта осы тойхана қызметін басқа салаға ауыстыруға ниет білдірген кәсіпкерлеріміз болған жағдайда біз бизнестің жол картасы 2025, қарапайым заттар экономикасы және өзімізде тиімді құралымыз Қызылорда өңірлік инвестициялық орталығымен қолдау көрсетуге әрқашан дайынбыз. Айта кетейік, бүгінде Қызылорда өңірі жасыл аймақта болғандықтан тойханаларда 50 адамға дейін ас беру шарасын өткізуге рұқсат берілген. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар 24, Қызылорда облысы.